Қазақта бас киімді жерге тастап, аттағанды кие ұрады деген ұғым бар. Сондықтан оны тебуге, лақтыруға, теріс киюге, басып отыруға тыйым салып төріне ілген. Ал қазалылық кәсіпкер құт береке белгісіндей болған осы сәнді бас киім бизнесін қолға алды. Отандық өнім өндірушілердің тауары көздің жауын алады. Әріптесім Тәжімұрат Әлжановтың эксклюзивті бейнематериалын бірге көрелік. Күндіз түлкі аңдатыр аңдарымен қаракөл қойын терісінен жасалған бас киімдер бол. Соңғы үлгіде тігіледі мұнда. Шағын ғана цех болғанмен айына 60-тан астам бас киім тігіліп шығады. Міне қарап тұрсаңыздар, бір бас киімдің тігісі теп-тегіс болып жасалған, жып-жылы құлаққа дейін жауып тұрады. Елімізде бас киім шығаратын санаулы ғана зауыт бар. Кәсіпкер Азима Дүрхан тауардың бұл түріне сұраныстың жоғары екенін жақсы біледі. Сол себепті бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына қатысты. Жобаның өміршеңдігін дәлелдеп, Қызылорда өңірлік инвестициялық орталығынан 2 миллион 500 мың теңге несие алды. Бұл қаржыға тігін машиналарын, бас киімге қажетті тауар сатып алды. Жұрт басына бір жерге барғанда үстінде киіміне қараса, мен бас киіміне қарап отырады. Енді қандай үлгі екен, мен де сондай жаңадан үлгіден киім шығаруға тырыстым. Клиенттерім өте көп. Алдағы бір ойым, мақсатым, арманым осы кредиттен құтылып, сосын бұдан да мына бөлмемді кеңейтсем, сәл қасыма кредиттен құтылғаннан кейін тағы да қыз-келіншектер болса алып, өзім сияқты кәсібімді ұлғайтсам деген ойым бар. Бұйым бәсекеге қабілетті болу үшін екі ақ нәрсе қажет. Баға сәйкес келіп, сапа жоғары болуы тиіс. Кәсіпкер бұл екі талапқа аса мән береді. Сондықтан болса керек, тапсырыс берушілердің қатары күн санап артып келеді. Талғат Жұмабаевтың киіп жүрген бас киімі әбден ескіріпті. Жаңасын тіктіру үшін цехқа келді. Тапсырыс беріп, үлгісін таңдады. Базардан гөрі осы қолдан алған өте тиімді. Базардың бағасын өздерің білесіңдер. Қазір біреуінің қол жетеді, біреуі қол жетпейді. Ушанка деген мода, типі осында ушанка мода есімде не алған түгілген нәрсе құлағы түседі, айналасы норка, матасыса жақсы, қазір апама келіп тұрмын, басқа да мата түрлері бар, солармен тік береміз деп. Аң терісін кептіру, киру, пішу, тігу оңай шаруа емес. Тігінші машақаты көп болғанмен өз ісімнен ләззат аламын дейді. Клиенттің көне бас киімін әкелген теріні терісім кетеді ол. Ол жыртылады, оны алып тастаймыз қажетін. Сол қиындыққа соғады бізге. Енді бірақ енді сол бас киімнен өзім ләззат аламын. Көне бас киім жөндегеннен. Жаңаға қарағанда жаңадан ондай удовольствие ала алмаймын мен. Көнені қайтадан реставрация жасасам, мен соған рахаттанамын. Азиманың бас киіміне сұраныс өзге облыстардан да түсуде. Мәселен, Ақтау, Атырау, Ақтөбеге тұрақты түрде тауар жөнелтіп тұрады. Алдағы уақытта кәсібін кеңейтуді мақсат етіп отыр. Тәжімұрат Әлжан, Иса Шәріп, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.